Ассалаумағалейкум достар, мен Рөңгезат анасы. Бүгін енді біз дейтін 5 минутта сет құрастырып үлгеретін боламыз. Енді бұл каналды маған ағам тастап кетті. Өзім не бұл каналды дамытатын боламын. Ағам 3-4 айдан кейін видео шығарады, канал ашады. Енді 2010-да не алға, 2004-2005-терде дамыған кезде біз дамымаймыз ғой. 2010-да давай көрсетіп кетейік. Енді складқа кіріп кетейік достар. Ашып баратыр. Енді бірінші басымыздан бастайық. Подлый клоун әлі кимей ақ қояйық, оның соңында киіп көреміз. Енді мына достар, мынаны киіп артистический дейін бола ма екен, болмай ма екен, осыны кие салайық. Бірінші сет енді пайда кетті мына. Енді біздің аз уақытымыз бар шығар енді. Уақытымыз бар шығар. Енді мына қазір сет құрастырып жатырмын мына. Әмірін сет құрастырып жатыр. Даусыма мән бермей ақ қойыңыздар достар енді. Екінші сетіміз осы. Енді үшінші сетімізді құрастырып тастайық енді. Мына мынаны киіп көрейік. Осы нәмәлі секілді енді достар. Мынаны киіп аламыз. Астыдан көріп жіберейік, астыдағы нәрселер. Ол осы нәмәлі кеткен сияқты енді. Аяғын ауыстырып жіберейік. Ана ақ красып қойған. Осыны киіп аламыз. Үшінші сетіміз кетті енді достар. Қанша уақытымыз қалды біздің? Көрсетейін қазір. Енді мына сетті құрастырып алайын. Достар, енді мен көп сөйлеп отқаныма мән бермей, көп аз сөйлеп отқаныма мән бермей ақ қойыңыздар. Біріншіден келіп отырмын ғой енді. 2010-дар подписка жасап, лайк басып кетейік енді. Достар, осы төртінші сетіміз кетті. Енді бесінші сетіміз жасап тастайық. Осыны киіп аламыз. Ана не сақал, ол сақалды киіп аламыз. Енді достар, мен аккаунтым банға толып кетті. Ол аккаунтым банға толып кетті. Осыны енді осы ағам аккаунтымен түсіріп жатырмын. Оған мән бермей ақ қойыңыздар. Енді мына төртінші сетіміз кетті. Бесінші сетімізді құрауға кеттік. Бесінші сетіміз бітті. Алтыншы неміз бастаймыз сетіміз. Осыны киіп аламыз, мынаны киіп аламыз. Осы алтыншы неміз достар. Енді аз уақытымыз қалды. Енді мынаны киіп аламыз да. Мынаны киіп аламыз. Мінекей достар, енді осы жетінші неміз сетіміз. Не, онша емес сет жасап жатсам, сендерге ұнамаса, мән бермей ақ қойыңыздар, өзім ойымнан жасатын бұларды. Енді нәміріне сет болып отыр маған. Сіздерге ұнаса болды ғой осы сет. Енді жетінші сетіміз бітті, сегізінші сетқа кеттік. Осыны киіп аламыз. Халява бергенді. Осыны нәміріне. Осы сегізінші сетіміз кетті. 9. Енді оныншы сетімізді жасайтын боламыз. Мынаны киіп аламыз. Енді басын ауыстыратын боламын. 2 минутымыз қалды енді достар. Мынаны киіп аламыз. 10-шы сетіміз бітейін деп қалды. Енді не аз сөйлеп отқанымызға мән бермей қойыңыздар достар. Енді лайк, подписка басып кетсеңдер достар. Осы 3-4 айда 10 подписчикке жеткізіп тастайық. 10-шы сетіміз кетті. Енді 11-ші сетіміз жасайтын боламыз. Мынаны киіп, мынаны тақта астын көріп жіберейін. Осыны киіп аламыз. Подлый клоун киіп алайын қазір. Подлый клоун қайда? Подлый клоун кимей тұрамын ба әлі? Кимей тұрайын. Подлый клоун кие салайын. Мінекей енді осы енді мынаны құрастыратын боламыз. 11-ші сетіміз бітті достар. Енді 12-ші сетке кеттік. 12-ші сет бітті. Енді 13-ші сет жасайтын боламыз. Төбеден көрейін. 1 минутымыз қалды достар енді. Мынаны киіп аламыз, мынаны киіп аламыз. Лайк, подписка жасап кетіңдер достар. Енді 13-ші сетіміз бітті. 14-ші сетке кеттік достар. Енді мынаны кимей ақ қояйық оны. Онша емес деп ойлаймын. Енді Осыны киіп аламыз. 14-ші сетіміз бітейін деп қалды. Бітті 14-ші сетіміз. Енді тағы бір сет құрастырып, біздің қанша секундымыз қалды? 40 секундымыз қалды. Енді осыны киіп аламыз. Біздің аз уақытымыз қалды, тез-тез жасап түсек, достар. Енді осы 15-ші сетіміз, енді 16-шы сетке кеттік. Бітті, секунд бітті енді, достар. Енді өзім сетін киіп алайын қазір. Енді и видеомызды аяқтайтын боламыз. Лайк, подписка жасап кетіңдер, достар. Осы видеоға 60 лайк жинайды немесе 50 лайк жинап тастайық. Ал ендеше мен болған Рион KZ арнасы. Ал пока, пока, чау.